Так, балдар, саламатсыңдар ма? Саламатсыздар. Барлығын Диана неге жеке чатқа жібересін? Жаңа тақырыпты бастаймыз бүгінгі. Экран көрінді ғой, да? Жақсы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы балық және балық гастрономиясынан салқын тағамдар дайындау. Біз алдыңғы тақырыптарда бутербродтар, яғни салқын тағамдардың бір түрі, салқын басқылардың түрі және салаттар мен винегреттерге тоқталған болатынбыз. Түрлеріне, ассортиментеріне енді бір жолы балық және балық гастрономиясынан дайындалатын салқын тағамдар ассортиментіне және түрлеріне тоқталатын боламыз. Жалпы жұмыстың мақсаты білім алушыларды балық және балық гастрономиясының салқын тағамдар классификациясымен, түрлерімен, сәндеу және ұсыну әдістерімен таныстыру, студенттердің алатын білімдері мен дағдылары, жалпы балық гастрономиясының дайындалатын салқын тағамдар мен басқалардың ассортиментін, оларды дайындау технологиясын және де оларды ұсыну ретін, сәндеу ретін білетін боласыздар. Пән бойынша қолданылатын әдебиеттер, әдеби шолу мақсатында осы көрсетілген әдебиеттерден қосымша материалдар алып, өздеріңіз іздестіріп, қарастырып көрсеңіздер болады. Негізгі және қосымша әдебиеттер мына бетте көрсетілген. Енді жалпы кіріспе ретінде тоқталатын болсақ, бізде балықтан дайындалатын салқын тағамдар, ас басқылардың түрлері бізде өте алуан түрлі, яғни ассортимент өте көп. Оларға тұздалған, ысталған және консервіленген балықтан басқылар, салаттар, паштеттер, фаршмактар, сілтпелер, яғни холодец орысша айтқанда, фаршталған тағамдар және тағы да басқалар жатады. Салқын тағамдар мен басқыларға балығын сүйегі аз балықты жіберіп пісірілген, қайнатылған немесе қуырылған күйінде қолданады. Балықтан салқын тағамдар мен басқыларды дайындау мен сәндеу үшін әртүрлі көкөністер, көктер, консервіленген өнімдер, жемістер және де саңырауқұлақ өнімдері қолданылады екен. Балықтан салқын тағамдар. Балықтан салқын тағамдар мен басқыларды ұсынуда бізде әртүрлі тұздықтар, заправка және маринаттар қолданылады. Ол жаңағы біздің алдын ала дайындалатын салқын тағамдарымыздың дәмін жақсартып және оған қосымша жағымды иіспен дәм беруге арналған. Сонымен қатар олар жаңағыдай тағамға керемет дәм береді, сыртқы түрін жақсартады екен, яғни олар бізде тұздықтар. Тұздықтар, маринаттар және заправкаларды тек жеткілікті жағдайда ғана жасаған дұрыс, себебі оны сақтау барысында ол өзінің сыртқы сапалық көрсеткіштерін жоғалтады екен. Демек, біз балықтан кез келген жаңағыдай салқын тағам немесе басқа жасаған кезде соған қажетті мөлшерде ғана маринаттар мен тұздықтарды дайындауымыз керек. Одан артық дайындасақ, ол ертеңгі күнге сақталған жағдайда оның сапасы төмендеп кетуі мүмкін. Яғни бүгін дайындалған тұздықты біз ертеңгі күнге қолдана алмаймыз. Балықтан салқын тағамдар. Яғни бірге гастрономиялық өнімдері, майонез және тұздығы астындағы балық, гарнирмен тартылған майшабақ, және де толтырылған, сонымен қатар құйылған балық секілді салқын басқыларды, яғни тағамдарды жатқызуымызға болады екен. Мына жерде енді балық гастрономиясынан дайындалатын өнімдер, жалпы ол жаңағыдай басқылардың атауын айтатын болсақ, маринатталған балық, салқын және ысталған балық және уылдырық. Бұлар арнайы бізде алдын ала дайындалған өнімдер болып табылады. Осыларды белгілі мөлшерде кесіп, арнайы басқылық тәрелкелерге жаңағыдай жолақтарға кесу арқылы орналастырып, көктерінен сәндеп жібереді екенбіз. Сонымен қатар ол жаңағыдай ненің құрамына, бізде гастрономиялық өнімдердің құрамына уылдырықтан бөлек балық консервілерінде жатқызсақ болады екен. Міне, балықтан асарсе, бұл да балықтан дайындалатын салқын басқылардың бір түрі. Бұл жерде енді мына бірінші суретте көрсетілген жаңағыдай суретке тоқталатын болса, мына жерде мынау раушан гүлі секілді тұрған бізде сары май,
сармайын раушан гүлі секілді формада сәндеп, оның жанына арнайы ысталған балықты қойып жібереміз. Екінші суретте арнайы басылық тәрелкеде ысталған және де бастрономиялық өнімдерден дайындалған балық басықлары, сонымен қатар уылдықтар, шпроттар және тағы да басқа өнімдерді қосып, дәл осылай жолақтарға бөліп, алмалы тарелкеге салып, көкөністермен, көктермен, және зәйтүндермен сәндеп жіберсек болады екен. Не үшін біз көбінесе балық тағамдарын кез келген жағдайда ыстық тағам болсын, салқын тағам болсын ұсынған кезде лимон қолданамыз. Себебі лимон балықтың өзіндік жағымсыз иісін жаңағыдай тежейді екен, былайша айтқанда. Балықтағы жағымсыз иісті жояды. Екінші балықтан дайындалатын басқалардың, яғни салқын тағамдардың бір түрі бұл бізде гарнир мен майшабақ, яғни майшабақ балығының жанына біз түрлі гарнирлерді қойып, яғни күрделі формада қойып жасауымызға болады екен. Бізде гарнир үшін қайнатылған көкөністер жаңағыдай түрлерін қолдансақ болады. Мына жерде суретте көрсетілген тек қана картоп, бұның жанына біз қосымша сәбізді де қайнатсақ болады екен. Не болмаса капуста түрлерін қайнатып қойсақ болады, мысалы қырыққабат түрлерін. Және сонымен қатар жаңағы майшабақтың жанына бізде пияз сақиналап кесілген пияз және қайнатылған жұмыртқа, сонымен қатар тұздалған қияр и көктермен бірге жаңағыдай сәндеп жіберуімізге болады екен. Ал майшабақтың келесі бізде сүйексіз болу керек, оны кескен кезде тегімен кесіп тарелкенің шетіне саламыз да жанына гарнирлерін орналастырып жіберуімізге болады екен. Сонымен қатар тағамды салат жапырақтарымен және де басқа көктермен сәндеуімізге болады. Мына жерде енді гарнир мен майшабақ тағамының технологиялық картасы көрсетілген. Жалпы бізде гарнир мен майшабақ тағамын дайындау үшін майшабақтың өзі, жұмыртқа және мына суретте көрсетілгендей 816, 817 және 818 рецептурадағы гарнирлердің түрлері бізде қолданылады және салатқа арналған заправка. Ол жаңа майшабақтың дәмін келтіру үшін. Байқасаңыздар, бірінші, екінші, үшінші колонкада құрамдар көрсетілген. Бұл дегеніміз не ерекшелігі? Бірінші колонкада бізде люкс категориялы мейрамханаларда қолданылатын құрам болса, екінші колонкада орта дәрежелі мейрамханаларда, үшінші колонкадағы жаңа құрам асхана және төменгі санаттағы кафелерде қолданылатын, яғни орын саны аз кәсіпорындарда қолданылатын құрам болып есептеледі. Шығындарына назар аударып қарасаңыздар, бірінші колонкада, яғни люкс мейрамханаларда қолданылатын майшабақ тағамының шығымы 180 грамм, екінші колонкада 135 грамм, үшінші колонкада 85 грамм салмақты құрайды екен. Демек, бұл дегеніміз не? Яғни оның тағамдық құндылығы да төмендейді және құрамына салынатын өнімдердің де саны азаяды деген сөзде, сонымен шығымы оның аз мөлшерді көрсетіп тұр екен. Дайындалу технологиясына келетін болсақ, майшабақ келесі бұл жерде жұқа кесектерге кесіліп, жаңа айтып кеттік суретте жанына қайнатылған көкөністер салынады, сонымен қатар жұмыртқа қайнатылған және тұздалған қиярды қойсақ болады. Жалпы оның шығымын азайту үшін бізде қайнатылған жұмыртқаны жаңағы рационынан алып тастасақ та болады екен. Сол кезде майшабақтың өзі тек көкөністермен бірге көктермен сәндеп жіберуімізге де болады екен. Келесі бізде маринад астында қуырылған балық. Тағам, бұл тағамда терісіз сүйексіз және терісімен сүйегімен де балық филесі қолданылады. Олар алдын ала порциялы бөліктерге бөлініп, өзіндік майына жақсылап қуырылады. Ары қарай сол алдын ала дайындалған балықтың үстіне ыстық тұздық құйылып, кішкене салқындатылып барып, салқын күйінде ұсынылады екен. Демек, алдын ала балық жасалынып алады, оның үстіне алдын ала тұздық дайындалып, тұздықты құйып, салқындатып барып жібереді екен. Арнайы порциялы тарелкелерге, порциялы болғанда салқын тағамдар, яғни салаттар, басқалар салынатын осындай тарелкеге жібереміз. Ерекшелігі ұсыну барысында бізде балықтан басқы болсын, тағам болсын, кез келген жаңағыдай өнімдерді біз осылай осындай сопақша тарелкелерде жібереміз, өйткені балықтың формасына сәйкестендіріліп арнайы жасалған тарелкелер сопақша тарелкелер болып есептеледі. Осының өлшемі бойынша бұлар кішкентай, орташа және үлкен көлемде болып келеді екен. Үлкен көлемде ол екінші ыстық тағамдарға, орташасы бізде жаңағы салаттарға және кішісі екеуі және жаңағыдай басқыларға қолданылады екенбіз. Ассорти болса орташасын қолданамыз, салаттар болса одан кішісін, не болмаса жаңағы майшабақ гарнирмен болатын болса кіші жаңағы сопақша тарелкелерде жібереді екенбіз. Бұлардың материалы фарфор және фаянстан дайындалады екен.
салған кезде міндетті түрде алдында салаттар мен винегреттерді де айтып кеткен болатын. Ортасы шұңғылда болып келеді тарелкамыз. Сол шұңғылдан асырмай адам ұстаған кезде бас бармағы тимейтіндей деңгейде салуымыз керек екен. Және ұсыну температурасы 14 градус температурада болады. Маринадасында қуырылған балықтың технологиялық картасы құрамында қолданылатын балықтың түрлері теңіз алабұғасы болуы мүмкін, немесе муксун, немесе қиыр шығыс навагасы. Осы үш түрлі балықтың біреуінен жасасақ болады, және бидай өнімі өсімдік майы қуыруға арналған. Жалпы қуырылған балықтың салмағы 75 грамм, үшінші колонкада 50 грамм, бір мен екінші колонкада қолданылатын құрам бір екен. Жалпы дайындау технологиясына келетін болсақ, балықтың қабығы жоқ терісі бар филені бөліп, дайындалған балық кесектерінің ұнға орнатып, ары қарай қуырамыз. Қуырылған балықты порцияларға бөліп, үстіне маринад қойып, өткізсе, тұздығын сеуіп, кей жағдайда пиязбен, немесе пиязсыз асырғанға ұсынуымызға болады екен. Жалпы тағамның шығымы 1-2 колонкада 160 грамды, 3-ші колонкада 105 грамм салмақты құрайды екен. Байқасаңдар, бізде алдында мысалы екінші тағамдар, мысалы көжелерді дайындаған кезде технологиялық карта көрсеткенде 500 грамм салмақты құрайды тұрған дұрыс па? Мен сол кезде айттым, жартылай порция бізде 500 грамм, 250-300 грамм, ал полный порция бізде полный порциямыз 500 грамм дейді. Ал бұл жерде бұның толық порциясы 160 грамнан аспайды екен. Келесі, құйылған балық, яғни орысша айтқанда рыба заливная дейді ғой. Бұл жерде балық сілікпесі деп атасақта болады, масса сілікпе тәріздес болады, және де бүлкілдек болып тұрады екен. Бұны дайындау үшін балық филесінің бөліктерін дәмдеуіштермен жақсылап қайнатамыз, оны салқындатамыз, сосын арнайы ыдыстарға салып, бетіне лимон тілімін, көктер, қайнатылған көкөністер салып, және қайнатылған жұмыртқа да салуымызға болады. Соның бәрін салып, бетіне алдын ала желе дайындап, желені сол массаның үстіне құяды екен. Желе дайындау үшін алдын ала желатинді балық сорпасымен араластырып, сол желе массасын жаңағы балық өнімдерінің үстіне құйып, осылай жаңағы формочкаларға салып қатырса, осындай деңгейде ол өзі бүлкілдек формада салқын жерде қатады екен. Сонымен формочкадан алып, арнайы тарелкелерге, бастық тарелкелерге салат жапырақтарымен көктеріне өңдеп, дәл осылай жіберуімізге болады екен. Так, енді келесі, майонез астындағы балық. Майонез астындағы балықты жалпы дайындаған кезде балық филесі бөліктерге бөлінеді, яғни порциялы бөліктерге суретте көрсетілгенде, және жанына гарнир ретінде бізде қайнатылған көкөністер және шикі көкөністерді қойсақ болады. Порциялы бөлікке бөлінген филе тұздалып, бұрышталып, маринатталады. Маринады сіңгеннен кейін бетіне майонез жағылып, қуыру штафына арнайы фольганың үстіне салынып, белгілі температурада, яғни 160-180 градус температура аралығында, 25-30 минут аралығында пісіріледі екен. Арнайы порциялы тарелкелерге тек қана балықтың порция бөлігін осылай шикі немесе қайнатылған көкөністермен ұсынуымызға болады екен. Келесі, тұздықтағы бекіре тағамы. Бұл енді салқын тағам десек те болады. Жалпы бекіре балықтар өздеріңіз білетінде сүйексіз, терсіз, яғни қабыршықсыз қолданылатын балық. Ол жерде оның денесінде көп мөлшерде жаңағыдай пласталған еті болады. Сол етін алып, жақсылап тазартып, порциялы бөліктерге бөліп, тұздап, ұнға ұнатып, дайындығына дейін өсімдік майында қуырамыз. Одан кейін ары қарай тұздығын дайындаймыз. Тұздығы үшін тұздық сатсивис тұздығы деп аталады. Жалпы бұл тұздықты дайындау үшін сарымсақ пен пиязды жақсылап майдалап турап, сары майда қуырамыз, ұн қосып барлығын жаңағыдай массаны қоюландыру үшін ұн қосамыз, ары қарай салқындатып, сол массаға сорпа құйып, 7-10 минут бойы қайнатып өтеміз. Сосын майдаланған жалпақты көктерді, дәмдеуіштерді, жұмыртқа сарыуын және сірке суын жақсылап араластырып, тұздыққа құйып, онында жақсылап барлық массаны бір араластырамыз да, қайнау деңгейіне дейін қыздырады екенбіз, бірақ толық қайнатпаймыз.
қыздырғаннан кейін оны қойып қоямыз. Алдын ала қуырылған балығымыздың үстіне осы дайындалған сацеви соусын құйып, яғни тұздығын құйып, салқындатып, ұсынарда көктермен сәндеп жібереді екенбіз. Келесі бізде балықтан дайындалатын басқалардың бірі майонездегі балық филесі, яғни сүбесі. Балық филесін кішкене бөліктерге бөліп, тұздап, қыздырылған табаға сары май немесе маргарин салып, осы балықтың порциялы бөлігін орналастырып, ары қарай жайында қуыра дегенбіз. Үстінен майонез жағып, қуыру шкафынан 1 сағатқа салады дегенбіз. Яғни қуыру температурасы 160-180 градустан жоғары болады. Ұсынарды ыстық немесе салқын күйінде жіберуіміз керек болады. Демек, бұл тағам ыстық күйінде кетсе ыстық тағамдарға, салқын күйінде кетсе салқын тағамдар ассортиментіне жатқызылады екен. Құрамы, яғни 1 килограмм балық филесі, май, өсімдік май және үлкен басты пияз және де майонез қолданылады екен. Енді жалпы балық гастрономиялық өнімдерінен дайындалатын салқын тағамдар мен басқалардың ассортименті қысқаша балдар осы. Енді тағамдық құндылығына тоқталатын болсақ, бұл жерде балықтан дайындалатын басқалар, салқын тағамдар түрлері көрсетілген. Бірінші бізде белуга икрасы, калориялық бойынша 235 килокалория, құрамындағы уыстары 27%, майы 14%, және де көмірсуы 0,8, яғни 1%-ға жуық салмақта болады екен. Бекіренің өзі 134 жаңағыдай килокалория салмақта болады. Оның ішінде 16,4% ақуыз, 19% бізде май болып келеді екен. Ол көмірсулар бұлардың құрамында кездеспейді. Белуга икрасында ғана көмірсулар, қалған басқалардың құрамында көмірсу кездеспейді екен. Майшабақтың несі калориялығы 88 килокалория. Ақуызы неге бекіреге қарағанда көбірек, 17,5, ал майы азырақ болады екен. Тұздалған қызғылт лосось, бұл да жоғары калориялы өнім болып есептелінеді. Құрамында жаңағыдай ақуыздар 22,1%, майлар 9% жаңағыдай нені арақатынасты көрсетеді екен. Келесі кептірілген бекіре жаңағы калориялығы 88%, ақуыз 17,5%, майы 2%. Сонымен қатар бұлардың ішінде енді тоқталатын болсақ, ең көп мөлшерде жаңа тағамдық құндылығы жоғары бізде майдағы шпрот, яғни консервілер. Құрамындағы ақуыздар 17,4%, майы 37,4% құрайды. Содан төменірек деңгейде бекірілмен пара-пар түсетін бізде суық ысталған табан балығы, калориялы бойынша 160 килокалория, ал ақуызы 29,7%, яғни 30%-ға дейінгі, майы 4,6%-ға дейінгі аралықты құрайды екен. Енді жалпы балықтың сапа көрсеткіштеріне тоқталатын болсақ, бізде балық және балық гастрономиясынан дайындалатын бізде салқын тағамдар басқалар болғандықтан, бізде салқын тағамдарға қолданылатын балықтың өзі жалпы кәсіпорынға келіп түскенде арнайы сапа көрсеткіштерінен өту керек. Яғни қабылдаушы адам оның сыртқы, яғни органолептикалық көрсеткіштеріне қарап қабылдап алады. Ол жерде біз қандай дефектерге назар аударуымыз керек? Ең біріншіден келіп түскен балық балғындығын тексеру үшін оның желбезегі қып-қызыл және де денесін қатты басқан кезде жаңағыдай қайтадан тез қалпына келетінін қатты басқан кезде, яғни оның ішінен кеппегендік белгісі, кеуіп кетпегендік белгісі. Сонымен қатар сыртқы қабыршығы жылтыр, көзі шығыңқы, мөлдір болып келу керек. Және де егер біз оның сапасына күмән келтіретін болсақ, кішкене балық бөлігін алып зертханалық жағдайда кез келген кәсіпорында кішкене бөлігін қайнатқан кезде оның тез арада оның жағымсыз иісі шықса, онда ол балық партиясы бұзылған болып есептеледі. Сондықтан да біз оны сол кезде дер кезінде бағалап қайтадан қайтаруымыз керек, не болмаса сол балығын күйінде қабылдап ары қарай цехтарға жіберуіміз керек екен. Егер гастрономиялық өнімдер болатын болса, ол енді бізде уже дайындалған тағамдар, яғни дайындалған өнімдер, бірақ дегенмен де бұлардың сақтау несіне, температурасына, сақтау уақытына, барлығына біз назар аударып, қарап барып, ары қарай неге жағдай сауда залына кесіп, ары қарай жіберуіміз керек екен. Түсінікті ма? Балық өнімдері жалпы бізде тез пісетін, яғни 30 минутпен 1 сағат аралығында пісіп жіберілетін өнімдер, яғни салқын тағамдар мен басқаларға біз оларды қуырылған күйде де, жаңағыдай жіберіп пісірілген күйде де, қайнатылған күйде де қолдана беруімізге болады екен. Қазір енді осы
неден кейін үй тапсырмасын айтамын, үй тапсырмасынан кейін арқасын жаңа осы тақырып бойынша видеоролик көрсетеміз, әдеттегідей видеоролик көрсеткеннен кейін сабақты аяқтаймыз. Қазір мен сендерге видеоролик көрсетейін, сосын барып үй тапсырмасын беремін. Экран көрінді ма? Я көрінді. Жақсы. Процесс засолки съемки в домашних условиях предельно прост. Нам понадобится соль, сахар. В соответствии с весом рыбы вы можете увеличивать или уменьшать количество соли и сахара, сохраняя пропорции 1:1. Перец горошком, лавровый лист. Рыбу следует промыть холодной водой, высушить бумажным полотенцем, снять кожу, если есть, извлечь из мякоти кости, которые легко находятся на ощупь. Если у вас довольно большой кусок рыбы, сделайте по всей длине рыбного куска глубокие надрезы. Соль смешайте с сахаром. Приготовьте подходящую по размерам посуду. Щедро посыпьте рыбу со всех сторон смесью соли, сахара и специй. Не забывайте хорошенько обрабатывать смесью надрезы. Закрываем плотно крышкой и ставим в холодильник на ночь. Готовую рыбу освободите от горошков перца и остатков соли с сахаром. Допустимо смыть излишек соли чистой прохладной водой, после чего необходимо просушить филе бумажным полотенцем. Семга домашнего засола отлично хранится в холодильнике и используется для приготовления бутербродов с салатами или в качестве холодной закуски. Малосольная скумбрия в домашних условиях. Для приготовления нам понадобится скумбрия, вода, соль, сахар, черный чай, перец горошком, лавровый лист, лук. Обрабатываем тушку рыбы. Отрезаем голову, плавники, хвост. Извлекаем внутренности, черную пленку, расположенную у брюшка. После того, как рыба была вычищена, ее нужно промыть под проточной водой. Приготовим маринад. В воду добавляем все заранее подготовленные специи. Ставим на огонь. С момента закипания варим 5 минут. Готовый маринад необходимо остудить при комнатной температуре. Рыбу необходимо поместить в рассол на 2 дня в прохладном месте, а лучше в холодильнике. Рыба плотная и имеет золотистый оттенок. Вдоль хребта делаем надрез и разрезаем рыбу на 2 филейные части, удалив хребет и ребра. Вместе с кожей нарезаем на кусочки шириной 1 см. Раскладываем на блюде кусочки скумбрии елочкой. Лук режем кольцами или полукольцами. Для украшения можно взять лимон или оливки. Лук и рыбу можно смазать растительным маслом. Так рыба не обветрится к приходу гостей и будет иметь аппетитный и блестящий вид. Друзья, если у вас есть рецепт очень вкусной малосольной рыбы в домашних условиях, напишите в комментариях. Чтобы приготовить толстолоба, имеется большое количество различных рецептов. Его элементарно можно обжарить в муке на сковороде. А из таких частей, как голова и хвост, можно сварить вкуснейшую наваристую уху. Соленый толстолоб хранится дольше всего, и он всегда востребован на праздничном столе. Отрезаем у рыбы плавники, голову, отделяем филе
и режем на небольшие порционные куски. Промываем и сушим. Кусочки рыбы тщательно посыпаем солью. На 1 килограмм рыбы 1,5-2 столовые ложки соли. Далее рыба накрывается сверху блюдцем, а сверху ставится груз. Или я отправляю в пищевой контейнер и накрываю крышкой. Рыба должна находиться в прохладном месте не менее 6 часов. Делаем маринад. Когда вода закипит, к ней добавляем лавровый лист, сахар, специи. Когда вода остынет до 40 градусов, добавляем уксус. Куски рыбы помещаются в емкость и заливаются маринадом. Если вы готовите в открытой посуде, например, миске, сверху ложится блюдце и ставится груз. В таком состоянии рыба находится от 8 до 10 часов. Необходимо ее перемешивать хотя бы раза два, так как кусочки рыбы склеиваются между собой, и на тех местах, где было склеено, рыба будет сыровата. После маринования достаем рыбу из холодильника, сливаем маринад, к рыбе добавляем порезанный полукольцами лук, растительное масло и приправу корейской морковки по своему вкусу. Если у вас есть свои идеи, какую можно добавить приправу к такой маринованной рыбе, напишите в комментариях. После этого готовые куски толстолоба перекладываем в банку. Хранить подобное блюдо можно в холодильнике на протяжении 1 месяца. Мясо толстолоба полезное и вкусное при любых вариантах готовки. При жарке, варке или приготовлении на пару. Из толстолоба получаются очень вкусные консервы. Но самым вкусным считается толстолоб, приготовленный в маринаде. Не забудьте подписаться на наш канал, чтобы не пропустить новое видео. Всем приятного аппетита! Балдыр, жақсы көрінді ма? Иә, бай. Жақсы. Видеороликте көрдіңіздер ма? Кәдімгі алдын ала балықты ешқандай қуырып, не болмаса қайнатып жатқан жоқ. В основном маринад астында, иә? Егер енді бізде егер майонез астында, не болмаса ірімшік астында алдын ала жаңағыдай жасалынған балықтар болатын болса, оларды жаңа қуыру шкафында пісіріп, жылу өңдеуден өткеннен кейін оларды салқындатып барып жібереді екенбіз. Демек, қайталап айтам, ұсыну температурасы 14 градус, ал ұсынған кезде қолданатын тәрелкелер сопақша, фарфор, фаянстан дайындалған тәрелкелер болу керек екен. Балықтар тұтас күйінде, не болмаса порциялық жаңағыдай бөліктерге бөлінген күйінде басты және салқын тағамдарға қолданылып жіберіліп отырады екен. Жалпы енді қазір қайтадан үй тапсырмасын көрсетейін. Осы не бойынша, бүгінгі тақырып бойынша. Экран көрінді ма? Иә, көрінді. Мм.
үлге тапсырма. На жерде көрсетілген балық түрлерін, яғни балықтан дайындалатын бастылар, жаңағы салқын тағамдардың барлық түрлерін мен на жерге жазып қойдым. Топта сіздер 15 сіздер, 15 балаға, 15 жаңағы дайындалатын тағамдардың түрлері, яғни басты мен салқын тағамдардың түрлері. Осыларды әрқайсыңыз рейттік номерлеріңіз бойынша бөліп аласыздар, және осы тағамдардың технологиялық картасын, технологиялық схемасын әрқайсыңыз сызып жеке келесі аптаға дейін маған жібересіздер. Түсінікті ма? Бұл енді бұл зертханалық жұмыстан зертханалық жаңағы видеоролик түсіріңіздер деп мен сіздерді не қыламай, міндеттей алмайын, бірақ мүмкіндіктеріңіз болып жатса әрине түсіргендеріңіз тіптен жақсы, а егер ондай болмаса осы жаңағыдай балықтардың түрлерін әрқайсыңыз рейд номері бойынша бөліп аласыздар да міндетті түрде технологиялық картасы мен схемасын толығымен жазасыңдар. Жаңағыдай болмасын, жақсы ма? Өткен сабақтағыдай Диана көрсеттің ғой технологиялық картасы. Жаңа кімде болды мысалға кемшілігі дайындалу технологиясы жазылмайған, сондай сияқты болып қалмасын, міндетті түрде дайындалу технологиясы жазылып толығымен технологиялық карта ашылу керек. Мына жерде енді мен ссылкамен әдейі көрсетіп қойдым, осының үстін бассаңыздар технологиялық карта шығу керек, не болмаса арнайы рецептура жинағын жаңағы мен әдебиеттерде көрсеткен боламын, сол жерден рецептура жинағын ашып әр сабақта өздерің ашып көріп жүрсіңдер ғой, сол жерден тауып тек картасын сызып жібересіңдер. Жақсы ма? Дұрайды. Аға, бүгінгі сабақ бойынша нелерің бар ма? Сұрақтарың бар ма? Түсінбей қалған жерлерің бар ма? Жоқ, бәрі түсінікті. Жоқ, бәрі түсінікті. Енді балық және балық гастрономиясынан өнімдер дегенде бұл жерде бізде өте ассортимент бірінші, екінші тағамдар не болмаса тәтті тағамдар сияқты бізде өте көп емес, бірақ дегенмен де жеткілікті түрде бізде тағамдар ассортименті болады, кездеседі. Жақсы, онда балдар, сұрақтарың болмаса келесі аптада жүздескенше тапсырманы уақытылы орындап жіберіңіздер. Жақсы ма? Жарайды, апай, рахмет, сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз. Сау болыңыз.